Алхасиетті Мекке қаласына құлшылық етуге барған халықтың Мина даласында қажылық тәртібіне немқұрайлы қарауы қайғылы оқиғаға душар еткендей талматлық діни қызметкерлер. Ал еліміздің қажылық миссиясы зардап шеккендер арасында отандастарымыз жоқ деген ресми ақпарат таратып байланысқа шықты. Мина қаласында болған апаттан отандастарымыздың ешбірі зардап шекпеген анықталды. Оларға шайтанға тас лақтыру рәсіміне баратын арнайы жол қарастырылған. Әрі елімізден аттанған құлшылық етушілерді 20 шақты туристік компания өз бақылауына алған. Қасиетті Мекке қаласында мұсылмандық парызын өтеп жатқан қажыларымыз қауіп-қатерден амандығын жеткізіп сәлемде жолдады. Қасиетті Меккеде Мина жазығында өзіміздің құлшылығымызды өтеп жатырмыз. Кеше осы жерде бір жайсыз оқиға болды, бірақ оның ішінде біздің қазақстандық азаматтар жоқ. Сауд Арабиясының азаматтық қорғаныс басқармасы Мина қаласында кептелістің салдарынан болған адамдар өлімі, көше бойында екіліктің тіресіп, қыспақта қалуынан болған деп есептейді. Сондықтан жергілікті билік бұл апаттан кейін қажылық өтеу тәртібін өзгертуге пәрменде берді. Құлшылық өтеу кезінде басты міндет көппен бірге қозғалу, дейді дін өкілі. Бұл жерде адамдардың өзінің қателігі болған, тоқтаған, отырған адамдар бір-біріне жаңадай құлап, орын алған оқиға. Сондықтан бұл жерде біз өзіміз сақ болуымыз керек. Биыл шамамен 3 миллион адам қажылық өтеуге тіркелгенімен бейресми сапар шегушілермен қосқанда олардың саны 6 миллионға дейін жетеді. Бүгінде келеңсіз оқиғалардан қаза тапқандар саны 717-ге жетіп, 863 адам жарақат алған нақтыланды. Олардың 130-ы ирандық азамат. Ал апатты мұсылман қауымы Алланың сынағы деп қабылдап отыр. Жанар Жолтаева, Манас Қайыртайұлы, Думан Сүлейменов, Информбюро 31-арна.